Кентау халқы міне бүгін әптен қысым көріп давлением көтеріп скорый шақырып кол салдырдым. Өлсем осы облыс әкімінің алдында өліп кетейін. Негізі жат деп жатыр. Скорый апарып жатқызбасақ болмайды дейді. Оны тыңдап жатқан жоқпын мен. Келе жатырмын. Автобуспен тасып жатыр адамдарды. Құрметті президентіміз, әділет Қазақстанымыз осы ма біздің? Әділеттігіміз осы ма? Міне. Кіргізбеудің бәр амалын істеп жатыр қазір таңдашы маған. Шындықты айтпа, қаланың мәселесін айтпа деп бәрін істеп жатыр. Міне келдім мен. Өлетін болсам осы жерде өліп кетейін қазір. Дәл осы облыс әкімінің алдында. Барынша істеп жатыр. Мен бірдеңе бітіріп жүргенде менің бәрі жиналып отыр, отыр акиматтың бәрі. Маған қысым істеткізіп. Бір құдай болды, бұл әкім дегендерін құдай болып кетті ма, не болып кетті өзі? Құдайдан да артық болып кетті бұл әкім дегендерін. Полицияның көтіңнен түсіріп, барша қысымдарын көрсетіп отыр қазір таңда. Шындықты естігісі келмейтін әкім болса не үшін келе жатыр ол Кентаудың қаласына? Келмей-ақ қоймай ма одан да? Шындықты естігісі келмейтін әкім болса. Шындық тыңдағысы келмесе. Мына тағы да полиция қызметкерін зерттеп. Мені ма? Сөйлесіп түсті. Тағы да полиция қызметкерін жетті. Себеп не? Осы жерде қоя беріңіз. Қоя беріңіз осы жерде. Уақытсын жасап жатсыздар азыр. Мен больницаға жатқызу керек дейді. Мен өлсем осы жерде өлем қазір. Жоқ, өлем осы жерде мен. Сіз азаннан бері маған қысым көрсетіп жүрсіз. Қысым көрсетіп жүрсіз осы жерде. Азаннан бері артынан аңды. Өлсем дәл осы жерде облыс әкімінің алдында өлем қазір. Қолымды қай? Жоқ, тоқтаңыз. Не? Учаскелік полиция инспекторы сізге түсініктеме бере бересіз. Берем мен, қазір шыққасын берем. Бергесін емес, біздегі қылмыстық күтіп тұрам да. Сіз мені итеріп отырсыз. Сіз мені итеріп отырсыз қазір таңда. Сіз мені итеріп отырсыз. Итеріп отырсыз қазір таңда мені. Түсініктеме бермей қашып кеткеніз? Мен қашқан жоқпын, мен Қашып кеттіңіз. Рабизат больницаға жат деді, жата алмаймын, мен облыс әкімінің алдына келіп өлем деп келе жатырмын мен қазір. Өлем қазір дәл осы жерде. Тоқтыңыз. Сенбесің бе қазір шишаны сындырамын, өз-өзін тірі жеттім, әкеңнің аузы шүйді. Саған сол керек па? Керек па саған? Қазір өз-өзін тіліп тастана шишаны, керек па саған сол? Маған онда қоңға көрсетпеңіз. Міне, президентіміз Қасым-Жомарт Мырза. Қазір мына полиция қызметкерлері маған қысым көрсетіп жатыр тағы да. Қазір мен өз-өзім бауыздап тастаймын осы жерде. Дәл осы жерде өз-өзім бауыздаймын қазір. Пышақ бар ма әкеңнің аузы? Мен берем дедім, мына жерде шыққасын берем. Мен берем. Қарсы келіп тұрған жоқ. Сіздер мен құқығымды шектеп жатсыздар. Кім құқығын шектеп жатыр? Сіздер мен конституциялық құқығымды шектеп жатсыздар қазір. Aleykümselam. Asker, arkanızda.
Мына қазақ елі. Облыс әкім қабылдауы. Автобуспен адамдар әкеліп тасып жатыр. Қаяқтан әкеліп жатқандарын білмеймін. Бірақ қарапайым халық өтінішін айту үшін келсе, азаннан бері маған қысым көрсетіп, давлением көтеріп жетіп, скорый келіп алып кетеміз десе де мен көнбей келдім. Қазір өліп кетсем, осы жерде өліп кетейін. Осы облыс әкімінің қабылдауының алдында. Шындықты ескісі келмейтін облыс әкімі не үшін келеді бүйтіп? Халықтың мұң-мұқтажын тыңдай алмайтын болса. Осыған дейін жеткізіп тұр қазір мен. Өз-өзіме қол жұмсауға дейін. Өз-өзіме қол жұмсауға дейін апарып тұр қазір. Кентау қаласының әкімі Нұрлан Көшеров мырза деп ойлаймын. Өтірік ақпарат беруден басқа еш нәрсе білмейді. Түркістан облысы болсын, Кентау қаласы болсын. Тек қана өтірік ақпаратпен өмір сүріп жатыр қазіргі таңда. Құрметті президент Қасым-Жомарт Тоқаев. Әлі емес, өзі дұрыс честь басып өзгереді. Өз-өзіме қол жұмсасам, осы Кентау қаласының әкімдігі мен Түркістан облысының әкімдігінің және Кентау қаласының полицияларының кесірінен өз-өзімге қол жұмсайтын болсам осы жерде. Осылардың кедергілерінің кесірінен. Кедергі кесірінен. Міне, полиция қызметкерлері артынан еріп жүр топырлап. Міне, топырлап. Не, айта бер. Түсініктеме жас берейін. Түсініктемейіп, сағат 5-те барып жас берем дедім сіздерге. 3 күн уақыт бар оған дейін. Бақытжан мырза. Жоқ. Сағат 3-те, 5-те барып жас берем, түсініктемеңіз. Сағат 5-те барып жас берем. Оған дейін ренжімеңдер маған. Мына, полиция қызметкерлері шұғыр. Осы маған бір жағдай болатын болса, осы Кентау қаласының әкімі мен Түркістан облысының әкімі және Кентау қаласының полиция қызметкерлері кінәлі болады. Маған бір жағдай болатын болса. Міне. Қысым көрсетіп бар азаннан бері. Облыс әкімі алдына кірмейсің деп. Өтіріктен арыз жазып біреулерге. Полиция басқарма басшысының несі керек еді ма? Аты жөнім жоқ онда. Аты жөнім. Сол Кентау халқы. Әділетті Қазақстан президентіміз айтады, бірақ әділетсіздік көріп отырды қазір көңілше. Жақсы. Әділетсіздік көріп отырды, полный әділетсіздік көріп отырды. Аузым кеуіп қазір басым айналып уайымдап тұрмын. Бірақ сонда да облыс әкімінің алдына өлсем өліп кетейін осы жерде. Дәл осы жерде. Кентау қаласының мәселесін көтеріп.
қайта көрсетіп отыр. Қояда жазып беріңіз қолда. Сигналды сөйлесіп тұрсыз мен. Азаннан бері қысым көрсетіп тұрсыз. Азаннан бері қысым көрсетіп отырсыз. Қысым көрсетіп отырсыз. Кәдімгі. Қолда жазып беріңіз. Жоқ, мен қазір шығамын осы жерде сосын жазып. Әкел оны осы жерде отырып жазып беремін. Қанша елдің Алып кел осы жерге мен жазып беремін түсініктемін. Алып кел осы жерге түсініктемін жазып беремін. Жазып берем деген кезде не істедіңдер бағанан бері? Не істеп жатсыңдар бағанан бері? Скорый шақырдыңыз. Оға дейін не істедіңдер? Үйттіңдер, биттіңдер, әйтеуір жазып бадыңдар ғой сол жерде. Жазып бадыңдар ғой сол жерде. Ана хабар, міне хабар деп. Жай сөйлеңіз. Жай сөйлеп жатырмын әлде де. Жай сөйлеп жатырмын мен саған әлде де. Жай сөйлеп жатырмын мен әлде де. Жоқ, бара алмайды екен. Бара алмайды. Сағат 5-те шығам, жазып берем. Қазір керек. Жоқ, қазір керек емес. Коридорда. Итерме мен. Итерме мен. Қолың жұмсама. Сағат 5-те барам, жазып берем. Бер тұрсаңыз. Сағат 5-те. Сіз ғой маған күш көрсетіп жатқан. Бағынбайсыз ба? Бағынып тұрмын мен. Облыс әкімінің қабылдауына сағат 3-те жазылған. Кеп тұрсам, міне, полиция қызметкерлері маған қабылдауға кіргізбеудің бәр амалын істеп отыр қазіргі таңда. Бұл қандай әділетті Қазақстан сол кезде. Әділдікті айтайық десек, әділетсіз істеп отыр да қазіргі таңда. J'ai